Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Таңмен таласа Америкадан керемет жаңалық жетті. Қазақ жауынгері Диар Нұрғожай Дана Уайттың үміткерлер сериясында керемет жеңіске қол жеткізіп, әлемнің үздік лигасымен келісім шарт ұтып алды. Лас-Вегастағы Апекс залында өткен кеште қазақ баласы польшалық Бартош Шевчикті екінші раундта хай-кикпен нокаутқа түсіріп, өз мықтылығын дәлелдеді. Бұл осы кештегі ең жарқын перформанстардың бірі болып деуге келеді. Осылайша бізде енді UFC-де жартылай ауыр салмақта да өкіліміз болады. Қазіргі сәтте өздеріңіз білетінде UFC-де Шавкат Рахмонов, Асу Алмабаев, Азат Мақсум және Бекзат Алмахандар өнер көрсетіп жүр. Соңғы кездері олардың сапына Николай Веретенников тіпті барып қосылған болатын. Осы сәтке дейін бірқатар жауынгерлеріміз ол жақта бақсынап кетіп те үлгерді. Нақтырақ айтсақ, Дамир Исмагулов пен Сергей Морозовтар өз еріктерімен келісім шарттан бас тартса, Жалға Шымағұл пен Мария Агаповалар теріс көрсеткіштерінің нәтижесінде ұйымнан шықты. Енді міне Диардың ол жаққа баруы біз үшін үлкен қуаныш болды. Ол контендер сериясы арқылы өткен бірінші өкіліміз. Бұған дейін сол Веретениковті ол жақта бағыныстаған еді, бірақ жеңіліп қалған. Кейін ол қысқа хабарламада кездесу өткізуге келісімін беріп, UFC-ге барып қосылды. Диардың қазіргі рекорды 10-0, бірде бір жеңілісі жоқ, жасы 27-те. Ол мансабын қырғыздардың ВФ лигасынан бастаған болатын, кейін Қазақстандық Алаш Прайд лигасында 3 кездесу өткізді. Бұдан кейін AFC лигасында 4 жеңісі бар. Контендер турнирінің алдында ол OAE Warriors-те дебютін өткізіп, Эмилиано Сорди есімді жауынгерді ұтқан болатын. 6 кездесуін нокаутпен, 2-уін сабмишнмен, тағы 2-уін шешіммен ұтып алған. Астаналық Тобет Топ Тим жауынгерлік академиясының өкілі. Осы ретте мен оның бапкері Диас Қабдуовты да құттықтағым келіп отыр. Бұл азамат еліміздің MMA-сына қосқан үлесі зор. Оның шәкірттері бізде барлық лигаларда топ жарған, чемпион атанған, жетпей жүрген осы UFC болатын. Бір кездері оның қол астындағы Магомед Кабардиев UFC-ге барады деген ақпарат болған еді. Бірақ бұл жігіт кейін ресейлік поп MMA-ға шығып, жеңіліс тапты да жоспары күл талқаны шықты. Нәтижесінде көп жылдардық еңбек пен келіссөздердің қорытындысы бойынша Диарға осы үміткерлер сериясында өнер көрсету мүмкіндігі алынды. Тапты да оны бірден пайдаланды. Жекпе-жекке дайындық үшін олар ай бұрын Америкаста. Басқа да қазақ спортшыларының үйіндей болып кеткен Килклифте Хенри Хуфтың қол астында оқу-жаттығу жұмыстарын жүргізді. Енді міне оның нәтижесін көріп отырмыз. Бәрі дұрыс болып жатса, Диар жыл соңына дейін UFC-де дебютін өткізетін шығар. Аталмыш сынға келсек, ол бірінші раундтан-ақ кімнің кім екенін көрсетіп берді. Жақсы 5 минутты өткізді біздің жігіт. Ал екіншісі барысында тағдырлы хай-кик Шевчиктің басына тиіп, польшалық сұлап түсті. Ары қарай төпелі ұра бастағанда төреші жекпе-жекті тоқтатты. Осы жекпе-жектен соң Америка MMA қауымдастығы бірден шулады. Шавкат мында өзінің бауырын алып келіпті. Ол да нағыз киллер екен деп жүр. Диардың жартылай ауыр салмақта өнер көрсететінін айтқанмын. Оның дивизион әдеттегідей жұлдыздарға тола. Мұнда чемпион бразилиялық Алекс Перейра. Одан бөлек Иржи Прохаска, Магомед Анкалаев, Джамал Хилл, Ян Блаховичтер бар. Бірақ әрине Нұрғожай бірден оларға түспейтін анық. Мұндай сұмдық нокауттан соң оған үздік 15-нің көшінде келе жатқан біреуді беретін шығар. Доминик Рейес, Алонзо Менфилд секілді жауынгерлермен шықса, тәуір болар еді. Не де болса күтеміз енді. Ал Шымкентте бокстан халықаралық турнир ары қарай жалғасуда. Жарыстың екінші күнінде бірқатар танымал боксшыларымыз рингке шықты. Солардың бірінде тараздық Дулат Бекбауов 67 келі салмақта өнер көрсетіп, тәжікстандық қарсыласы Мухаммад Икбол жұмозоданы мезгілінен бұрын ұтты. Бұл талантты боксшымыз 63 жарым келіде олимпиадалық лицензияға бару үшін таласқан болатын, бірақ онда жеңіліс тапқан еді. Енді 67 келін таңдапты. Бірақ бұл уақытша шарама білмеймін. Болашақта Дулат Лос-Анджелес олимпиадасына барғысы келетін болса, не 71-ге, не 63 келіге түсуі керек. Бұл күні Тұрсынбай Құлахметті бокстаса, Азия чемпионы профи бокста біршама уақыт қалмытқан секілді. Маусымда әуесқойдан бастағанына қарағанда олда Азия біріншілігіне барғысы келетіндей. Қызылордалық 80 келіде бокстасып, Нұрсұлтан Бейсенбаевты қиналмай жеңді. Бірақ алда Тұрсынбайда үлкен сынақтар болады. Сағындық Тоғанбай 92 келіге дейін салмақта қалыпты. Бұл жігіт аса ауыр салмаққа өтеме деген болжам болған. Бірақ ол осы салмақта әлі де бағын сынап көрмекші. Бірінші айналымнан Сағындық қиналмай өтті. Ал Айбек Оралбай аса ауыр салмақта дебютін жасады. Украиналық Кирилл Стоянцевпен жолыққан еді бұл жігіт. Қатты қиналмады. Жеңіске жетті. Айбекке деген үміт бізде зор. Соңғы жылдары Қамшыбек ұстап келген бұл дивизионда енді Айбектің жолы болады деген үміт басым. Бейне материалын адым, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.